Қазақстанда көздің қасан қабатының доноры тапшы. Сондықтан көз дәрігерлері отаға қажетті материалды ақыштан арнай алғызып жүр. Себебі елімізде көздің қасан қабатының отасын жасатуға мұқтаж адамдардың саны 700-ден асқан. Олардың 10%-дайы мұндай отаға тезірек шұғыл жасалу керек екенін күтіп отыр. Мамандар қасан қабатты қайтыс болған адамнан алатындықтан мұндай қажетті өтеу біздің елде өте қиын дейді. Себебі жақыннан айырылған қаралы отбасының мұндай шешім қабылдауы некен саяқ. Сондықтан елімізде жылына 8 адамға ғана донорлық ота жасалады. Осы үлкен сұранысты ескерген Қазақ ғылыми зерттеу көз аурулары институтының мамандары биыл бұл олқылықтың орнын толтырмақ. 2 жыл бойы үздіксіз жүргізілген келіссөздің нәтижесінде қазақстандық науқастардың қажеттілігін ақш донорлары өтемек. 10% это составляют люди с единственным глазом. Көздің қасан қабатына ота жасауды қажет ететін науқастардың 10%-ның бір ғана көз жанары бар, яғни оларға мұндай ота түрі шұғыл қажет деген сөз. 8%-ы балалар, сондықтан бұл біздің ел үшін өте өзекті мәселе. Сол себепті Америкалық донор банкі біздің енді осы қажеттілігіміз өтейтін болады. Науқастарға бұл ота түрі кепілді тегін медициналық көмек аясында тегін жасалады.